Армыстар құрметті студенттер, Конституциялық құқық пәнінен 11-ші дәрістің тақырыбы Қазақстан Республикасы парламент депутаттарының Конституциялық құқықтық мәртебесі. Осы тақырыпты біз алдыңғы 10-ші дәрісте бастаған болатынбыз. Жоспар бойынша 11-ші дәрісте осы тақырыпты аяқтайтын боламыз. Парламент депутаттарының Конституциялық мәртебесінің негіздері ол бірінші сұрақ, халықтық өкілдік түсінігі екінші сұрақ, және парламент депутаттары қызметінің негізгі принциптері ол осы дәрістің жоспарының үшінші сұрағы. Палаталардың бірлескен отырысында парламент қандай қызмет атқарады? Қазақстан Республикасы президентінің ұсынысы бойынша Конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізеді. Және конституциялық заңдарды қабылдайды. Республика президентінің қарсылығын туғызған конституциялық заңдар, немесе конституциялық заңның баптары бойынша қарсылықтар жіберілген күннен бастап, бір ай мерзімінде қайталап талқылау мен дауысқа салуды жүргізеді. Бұл мерзімнің сақталмауы президент қарсылықтарының қабылданғанын білдіреді. Үкімет пен жоғары аудиторлық палаталарының республикалық бюджеттің атқарылуы туралы есептерін бекітеді. Үкіметтің республикалық бюджетін атқарылуы туралы есебін парламенттің бекітуіне парламенттің үкіметке сенімсіз білдіргенін көрсетеді. Соғыс және бітім мәселелерін шешеді бірлескен отырыстарда. Республика президентінің ұсынысы бойынша бейбітшілік пен қауіпсіздікті сақтау жөніндегі халықаралық міндеттерді орындау үшін республиканың қарулы күштерін пайдалану туралы шешім қабылдайды. Конституциялық соттың республикадағы конституциялық заңдылықтың жай-күйі туралы жыл сайынғы жолдауын тыңдайды. Палаталардың бірлескен комиссияларын құрады, олардың төрағаларын сайлайды және қызметтен босатады. Комиссиялардың қызметі туралы есептерді тыңдайды. Парламентке конституция жүктеген өзге де өкілеттіктерді жүзеге асырады. Парламент палаталарының бөлек отырысында мәселелерді әуелі мәжілісте, ал содан кейін сенатта өз кезегімен қарау арқылы заңдар қабылдайды. Оның ішінде республикалық бюджетті бекітеді, оған өзгерістер мен толықтырулар енгізеді, мемлекеттік салықтар мен алымдарды белгілейді және оларды алып тастайды. Қазақстанның әкімшілік аумақтық құрылысы мәселелерінің шешу тәртібін белгілейді. Мемлекеттік наградаларды тағайындайды, республиканың құрметті әскери және өзге де атақтарын, сыныптық шендерін, дипломатиялық дәрежелерін белгілейді, республиканың мемлекеттік рәміздерін анықтайды, мемлекеттік займдар мен республиканың экономикалық және өзге де көмек көрсету туралы мәселелерді шешеді. Рақымшылық жасау мәселелерін қарастырады, республиканың халықаралық шарттарын ратификациялайды және олардың күшін жояды. Сенаттың ерекше қарауларына мыналар жатады, яғни бұны тек қана сенат қарайды. Қазақстан Республикасы президентінің ұсынуымен республиканың жоғарғы сотының төрағасын және жоғарғы сотының судьяларын сайлау мен қызметінен босату, олардың анттарын қабылдау. Қазақстан Республикасы президентінің ұсынуымен Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкілді 5 жыл мерзімге қызметке сайлау және оны қызметінен босату. Республика президентінің республика конституциялық сотының төрағасын, ұлттық банк төрағасын, жоғарғы сот кеңесінің төрағасы, бас прокурор, ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасын тағайындалуына келісім беру. Республиканың бас прокурорын, жоғары соттың төрағасы мен судьяларын, Қазақстан Республикасындағы адам құқықтары жөніндегі уәкілді, оларға ешкімнің тиіспеуі жөніндегі құқығынан айыру сұрақтарды да сенаттың ерекше қарауына жатады. Мәжілістің өкілеттіліктері мерзімінен бұрын тоқтатылуына байланысты, ол уақытша болмаған кезде республика парламентінің конституциялық заңдар мен заңдар қабылдау жөніндегі функциясын орындау. Мәжілістің ерекше қарауына мыналар жатады.
жаңа біз сенатта айтқан болсақ, қазір мәжіліс бірінші парламентке енгізілген конституциялық заңдар мен заңдар жобаларын қарауға қабылдау. Палата депутаттарының жалпы санының көпшілік даусымен республика президентіне, республика премьер-министрін тағайындауға келісім беру. Яғни президент премьер-министрінді тағайындамай тұрып, мәжіліспен кеңеседі. Республика президентінің кезекті сайлауы туралы хабарлау. Жоғарғы аудиторлық палата төрағасының есебін жылына екі рет тыңдау. Конституция мен парламент мәжілісіне жүктелген өзге де өкілеттіліктерді жүзеге асыру. Дерс алып тыңдағандарыңызға рахмет.